Bismillahirrahmanirrahim. Halk arasında küzelske tüsü, tığırıkka tirelu, aşınu jağdaylar jiyleydi. Sonday ak köpçülük koğamdık tamaktan orındarında astan ulanu jağdayları köbeyedi eken kün jılısımen. Sonday ak döngürşektirde adal emes etterden misal ittin etinen kospa, neşe türlü kospa kosulgan tağamdarda satılımga şıkadı degen akbarat alındı. Abal galının mülşeri önemi özgeriske tüsüp tırgandıktan köz avruları ödeydi. Köz tamırları, köz jas özekşelerinden jas ağı jağdayları jirek boladı. Sonmen birge kın kızuumen kosa teri kabırşaktanıp, teri kabattarına ker aser bolıp, teri avruları türlenedi degen akbarat alındı. Naurızın 31-i keşke zikir. Şığız batıstan arık жерлерден сулары тасыйды. Шетелдерде шегіртке басады. Мұхит теңіздерде өзгерістер болады. Құрбандық айттарда хикмет пен сындар бірге түседі. Кавказ елінде апат жағдайлар көбейеді. Халықтың қорқыныш үрейі күшейе түседі. Шортанды ауылында сындар болады. Халықтың жан айқайы болады деген ақпарат келді. Армысыздар, бүгінгі ақпаратта 5 алпасына жасаған зиратта көрсеткен көрініс Сарбаби атаның басында сақ кезіндегі бас киімді көрсетті. Келесі үлкен биік темір бөшкеден су сарылдап ағып, әлде бір нәрсеге құйып, әлгі жүк машине оны сыртқа тасып жатқан көрініс болды. Одан кейін Айдос зікір оқығанда Қожа Ахмет Яссауи бабаның жер асты мешітінде отырған көрініс болды. Ол өте кең және жарық болып көрсетті. Одан кейін Нұрғиса атада жас өскелен ұрпақтар 2009-2011 кітап алып оқып жатыр екен. Жақындап қарасам, әрбірі Абай атаның кітабын оқып отыр екен. Олардың әрбірінің төбесінен сары нұр жаңбырша жауып тұрған көрініс болды. Келесі ақпаратта Ағыл ағада зікір оқығанда төбеден аға қаймығып қарап тұрған көрініс болды. Сығалап қалдыңдар ма дегендей. Құлып түскен қоршауға балшық, лас, шынжыр оралып жатыр екен. Әлден уақыттан соң жасыл нұрмен есік ашылды да көп ұзамай аян түспен қыспақ түсер. Тылсымды сезер қара құлып қағжаршылар деген сөз салды. Түкпей атаның қобызын көрсетті. Қобызын әкеп қойған кезде Түкпей атаның өзі көрініп атпенен келіп кәдімгі аты бір сондай тұрады ғой, бір ат шапқысы кеп тұрған аттай сияқты болып тізгінін қатты тартып көрініп тұрғанын көрді. Қолында бүркіті болды. Атаны сондай қып көрсетті. Өзі талай кеп жүрміз, барлық кезде бізді қобызға кіргізе бермейтін. Бұл жолы адам деген көп, бізден басқа да қанша кеп атқан адамдар көлікпенен. Солардың бәрі де қобызды көруге күтіп тұрғанын көрсетті. Оған ата бір ризашылығын білдірді. Жұрттың барлығы мұндай күндері келмей-ақ, кейін күн жылғанда келемін деп келмей қалуына болатын еді. Боранды да қарамай, желге де қарамай, жаңбырға да қарамай келген халықтардың өзіне деген құрметін атаның өзі қатты жоғары бағалағанын көрсетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Бір Алламның ризашылығымен алынды. Ақшам зікірі Арыстан баба. Үрпеген, тоңған, қорыққан пенделер көмекке зәру. Сонша қатыгез болмаса етті. Жүректердің қатып қалғандығы сондай. Естісе де, көрсе де бүлкетпесің, қайтерсің. Қанша ма жүректер де шайлыққан. Шие бөріден абай болыңдар, бел қап киіп жүрсін, бүйректі жылыстасын деді ер адамдарға. Түктібай ата келді. Жерден жерді саралап, тектіден жерден жерді аралап, тектіден текті саралап, қиқолап ұшқан құстарда іздеп жүрген таба алмай, желе жұртқан құнандай кездескеннің жанынан, түрле қашқан тосыннан, үрпеген бала шығаны бір Аллаға тапсырған қазағымай деп кетті. Тыныспен келер қатер бар. Ел ішінде шопан ұстаған таяқты қайта ұстаушылар табылар.
Arslan baba, üzülgün ümit kayta jalganat, jer ana tınşıdı biraz dedi. Eş kimnin ala jibin attamasın. Bäri jaqsı bolat. Körnüs boldı. Şana göründü. Akşıl jañadan jasalgan kädimgi kısta at sürüytün şana qayda, sonday şana. Üstünde brezent palatka. Палатканың іші толған жап-жасыл топырақ сияқты. Түсі жасыл, әлде көкшілтім жасыл ма? Жасыл боп көрініп тұр, беті ашық тұр. Суға дәрі қосыла ма? Бір нәрсе бар, соны көрсетіп тұр жағада. Енді бұл не екендігі мен түсіне алмадым. Өздеріңіз пайымдарсыздар. Суықтап қалған денелер жылтылды. Халықтың халы мүшкіл. Жомарт жандарға көмектерін аямасын деді. Халыққа көмек керек. Ел болып етекжеңді түретін кез. Көрініс болды. Бір жарық нұр түсіп тұрдағы Құран құсап, Құран тұр жарық нұр. Бір әйел баласы әгі Құранға қарап тұр. Бірақ үстінде пиджагы бар. Және бір нәрсені қолымен талқылап айтып жатыр. Соған ойланып қалдым. Бұл мәселені шешетін ер адамдар ма, әлде әйел адамдар ма деген бір не туды. Ой туды. Ата сонда балаша қуанатын күн бар, данаша қуанатын күн бар деді. Күзге дейін уақыт бар, жеңілдік салынды. Бастысы бір Аллаға шексіз берілгендік. Саршынақ көбейеді. Көл суы көтеріледі. Таршылық заман келеді. Көп пенде қиналыста болады. Қызаяна халық танаулары желбіреп әлақ серпіледі. Өздерінің көздері көреді. Күліп үкімет бұған себеп болады деді. Серпіліс болады елде. Орман алқаптары көрінді. Аппақ жип, ақ жип көрінді де. Бұл талақтып алға қарай жүре алмай барады. Жерге қарасам, жердің бәрі лай балшық екен. Қар көшкіні тоқтайды деді. Тым күн бар деді. Үлкейіп қалған балапан бүркіттің аяғына жіңішкелеу арқанмен ұшырып қайтадан қолына қондырып үйретіп жүрген ер адам көрінді. Одан кейін көріністе қолында ар жақ бер жағы көрініп тұратын әйнек шеттері сары қаңылтырмен жиектелген табақты көтеріп назгүл көрінді. Табақтың үстінде ақшын шайник және кішірек кеселер болды. Назгүл ақпарат беріп тұрғандағы сары киімде болды. Басында ұя, ішінде 5-6 жұмыртқа басып жатқан ақ үйрек көрінді. Одан кейінгі көріністе Уәлибай мырзаның қолында ертегілерде ұстап жүретін үлкендеу өрнектері бар кілт болды. Кілтке брелок іліп қойыпты. Брелокта бір батырдың бейнесі болды. Уәлибай мырзаны Қарасай баба қолдауын алып, қорғанын салып жүр екен. Келесі көріністе малдас құрып отырған ақшыл киімдегі жұпыны киінген егде жастағы ер адам көрінді. Қолында домбыраға ұқсас аспапты тартып отырды, бірақ домбырадан үлкен екен. Аспаптың үні түрік пе ұйғырлардың әуеніне келеді. Хан зікірі Бауырби ата, ел тілеуі көлеңкесі биліктен көрінер, халықтың бір болу үшін әруағына жетімді болу қажет. Қаралық билеген уақытта жақсының атын шығармас, халыққа даналыққа жету үшін сөз сынып, оны ұғыну үшін нәпсін тыю қажет. Масықтан ояну керек, қара басынан тыныштықтан арылу қажет. Ата жолының дәстүрінен шошынбау керек, құс жолына түсіп белгімен жүру керек. Таң зікірі. Тамшыдайын жасырпақ ұзарып өсіп толғанда, қауғасын малға салғанда, найзасын жауға қойғанда, ойыны таныс болғанда, бар қуатын жиғанда көгеріп көктер жайылып. Қайнызыр атада бірінші құрбандықта ата көрінді. Екінші құрбандықта диаграмма түрінде көрсетілді. Бастапқыдан жоғары қарай көтерілген диаграмма болды. Біраз деген араларында тазаланып, анық
Bir-birden aralar bir gelikki kölemde joğar köterilgen boldı. Osını karadım da sanap körenci diagraman ısıp sanagan edim, 7'den joğar boldı. Sonda er diagraman tüsündür, bol diagramaları müşeli jastı bildirip otur eken. Sonda 7-8'ge deyim müşeli jastı. Bol şalınıp oturgan bala birinci müşelden bastap tırgan eken. Osı balanın auratın jeri басы және тамағын көрсетті, соларға ем жүрді. Асағым көрерікше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға дос болып егелді қалам мен ордан аластады. Аз ғана аталы жолдықтардың амалы бүкіл қазақ халқына толықтай жетпей жатыр. Зарлап тұрған әруақ көп, алақан жайып ұрпағынан үміт күтеді. Егер әр қазақ шамасы келгенше өз әруағын көтеріп алса, қазақ халқы нұрдың астында қалар еді. Болмаса бір ана, бір әкеден тарағандар өздері бірігіп жіберіп, хатымын түсіріп, құрбанын шалып алса болады ғой. Бірге туғандардың бірлігі кеткен, алты бақан алауыз, есесіне біліс алдап сулап, үкіметтің қарызына әр жанұя мүшелерін байлап қойды. Ондайлар оңайшылықпен басын көтере алмайды. Әруағын разы ете алмаған соң берекесі болмақ емес. Батысты су алды. Не қалды? Қанағаты кетті. Қолында барына разы болмады. Хатым жоқ, құрбан жоқ. Аранын ашып жаппай жақсы өмірді аңсады. Жақсы өмір сүру үшін де Алла Тағаламен саудаласа білуің керек. Сенің жүрегіңнің түкпіріндегіні жарату үшін жақсы біледі. Батыстықтар Çıxıstıqlarına qarağanda jaxşı turadı. Biraq solay bola tursa da razı emes. Toqal eşki müyü suraymın dep qulağından ayrılğan kebi boldı. Hükümetti ədil dep aytta almaymız. Biraq Allah ədil. Allah ədil. Allahını bilu gerek. Barından ayrılıp qalmaq üçün Qudayğa jaqındawın gerek. Dep ketti dost boldı. Армысыздар бүгінгі зікір ақпаратта Сарбай би атаның қолдауымен әппақ үлкен аруананы көрсетті. Аруана қасында екі қоңыр ботасымен тұрды. Үлгі екі қоңыр ботасы анасының жүнін шөп секілді жұлмалап жеп тұрған көрініс болды. Әлден уақыттан кейін ол қоңыр киіз үйге айналды. Киіз үй саңғырау құлаққа айналды. Саңғырау құлақ қарлығаш құсына айналып, жоғары қарай тік ұшты. Бірде ол қыран құсы болып ұшып бара жатты. Қарасам, оның желкесінде екі ұртына дән толтырған тышқан жабысып отырып алған екен. Келесі көріністе вокзал секілді жер көрсетті. Адамдар өте көп жүр екен. Ол жерде Майкл Джексон жан-жағына алақ-жұлақ етіп бір нәрседен қорыққандай қарап алаңдап тұрды. Бірде орындыққа отырды. Қасында екі қара нәсілді қыз бала отыр екен. Туысы шығар деп ойлап тұрдым. Бірде плащ киген, шашын артына түйген әйел адам баспалдақпен жоғары қарай жүріп бара жатты. Оң қолымен сиқыр жасап, жын періні жұмсап, қолындағы затын екінші қабатқа көтергізіп алып бара жатыр екен. Одан әлгі әйел жанат бақытқа айналды. Біраз уақыттан кейін ол мәжіліс залына келіп отырған көрініс болды. Келесі ақпаратта Баян Алагөзованы көрсетті. Оның саусағында қап-қара тарақан жәндігі жүрді. Қарғыс белбеуіне келді деген сөз салды. Ескі ашық шашық реттелмеген жер үйдің қасында жалғыз өсіп тұрған ағашта елес сияқты еркек пайда болып, ол жанындағы жер үйге кірді. Ол үйде майда тастан өлген әйелдің бейнесінде дене пішімі жатты. Оның сары ақ ашық түсі кеткен, өліп өшкен түсі болды. Көп өзгерістер өте көп. Қарағайдың қалған қарайған жалғыз бұтағы түсі де бүтір екен. Қыңыр қисық шіріген секілді екен. Ол тіпіріп, зөні зәкөн деп жатты. Үлкен биік жалпақ тастардың ығында ошақтан қалған жалау қара болып, оттан қалған алау ізі көрінді.
Onda Ulu Otan Soğusunan kalgan ülken iki general Eles bolup oturganı köründü. Birevi Kazak eken. Olar ol jerde tas bolup öşken eken. Kunarlı su köktem isimen tolkın bolup tezdetip ağıp jattı. Onda aspandağı mayda kalın jıldızlar tolkın sudun betine tüsüp tırdı. Kus erkek janımen tırdı. Onda ayel jasıl matamen köylük etip, denesine orap, jasıl göl benesinde köründü. Biyik tastau ortasında qoñır temirden peş köründü. Peştin aşatın jer işinde bakal tırdı. Bakaldın kolu ustaydın jeri sırtka şıgıp tırdı. Bir Allah деп бастайын сөздің басын. Екі-үш қазақтың жігіттері бір күрделі мәселені сөз қылып тұрды. Маған келген сөздер көкейге, келешекте ата жолына мойын бұрған бұрушы жігіттер екен. Бастарында орамалын бүркеніп алған бір топ әйелдер көшеде келе жатты. Түрлері өте ашулы. Столдың үстінен шай қастың басы өзіме қарап жатты. Әппақ кимешек киген ана отырды. Арқасы мен үстіне шарпа жамылғыны қымтанып алған. Жамылғысын түрі жасыл екен. 4-5 аналар келді. Кесте тоқу өрнектің түрлерін үйреніңдер деді. Нотаның үлгісін көрсетті, сол нотаның үлгісі алтын жіппен тігілген екен, оның сыртын тағы дөңгелектеп алтын жіппен қаптап тігілген жылтыраған алтын нотаның сыртынан оралған белгіні көрсетті. Көкейге үнгеді, алтын үнге жалғануға әрекет жасаңдар деген. Якут ұлтының қарт әйел адамы көрінді. Шашы аппақ екен, шашын бидай сияқты өріп, төбесіне дейін өріп қойыпты. Бас киімінің төбесі ашық, аңның терісінен тігілген маңдай ғана жауап тұратын бас киім екен. Одан кейінгі көріністе далада үлкен сахна көп дыбыс ұлғайтқыштарды қойып тастапты. Жасы 7-8-дер шамасына ұл бала өлең айтып тұрды. Үстінде жасыл шекпен жиектері жасыл жылдық тастармен көмкерген екен. Баланың бір жағында бурыл тұрды. Отбасылық сайыс болып жатыр екен. Баланың әкесі жеңіл қимыл жасап секіріп тұрды. Келесі көріністе пальма ағашы сияқты үлкен сарғыш өсімдік жайылып, тез-тез өсіп сары гүлдер ашып жатты. Одан сияқ көк гүлдер өсіп шығып жатты. Келесі көрінісі Алматыдағы мақта мата комбинатының жұмысы қолға алынып жанданады деген сөз келді. Маталар шығарылып, оралып, жиналып жатты көрінісі. Аталарымыздың бұрынғы өткен дәуірлеріндегі түйеменен сауда саттыққа барып келіп, үш бұрыштық өмірді бастап, жермен айланысып, егін егісіп, өздерінің керектілерін жер анамен жалғанып тапқаны, сауда саттықпенен аралап келген күндерін көрсетті. Құс аң аулады. Одан кейінгі кездер бірімен бірі кезектесіп өтіп атқан кездер өмір. Ортада әр кезде көлденеңнен арбаушы қылып жыландарды көрсетіп тұрды. Ұзыннан ұзақ жыландар олар бар жақсылықтарына келерге келтіріп, оларға бір қиыншылықты тудырса, соны жеңетін бір қалыпты өмірден бір қозғалыспен өмір өзгерістерін көрсетіп тұрды. Оның кейін кәдімгі Карл Маркс, Фридрих Энгельс, жаңағы Лениннің түріттері тұратындай сол заманды көрсетті. Кеңес үкіметінің орнаған кездерін қой деймін. Сол кеңес үкіметінің орнаған кездерінде оның да біткенін көрсетті. Ол кездегіні халықтың көбінің есінде Лениннің суретін көрсетіп, оңғысы үш бұрышты, басы бұл нелі мылтықты көрсетті.
мылтык менен ауызлашканда атып, көзүн куртуп, согуштун канчама тынч жаткан калктын кырылуу керекти керек эмес жериндеги элдин жок болуунун кезеңин көрсөткөндөй болду. Энди анан кийинки кезеңдерди көрсөтүп атканда мен барлыгын мен башкара аламын, мен дегендин баары жоюлуп, биз деген калыпка келүүлөрүн керек. Алла биз баарын өзгөртө аламыз. Биздин колубузда деген сөздү сиз менен бизге келтиретин убакытты мындан мурун да айтып отурган, казыр да сиз менен бизди көрсөтүп атты. Мен деген бир столб сыяктуу кагайып бир калыптан калып, ул иштенкени жеңбейт. Сиз менен биз деген кезде алдына кадимги төмөн жер анадан бийик ийлик, үлкөн ийликтин аналыгын, әкелігін екеуін қатар көрсетіп, олардың үстінде ана, ана бейнесінде періштелер қанаты менен сондай тұрғандарды көрсетті. Сонда өзі өмірдің шетінен ығысып, мен дегендер өзінен өзі жоғала береді. Мен дегенге орын жоқ. Мен басқара аламын, менің қолымда барлығын, мен бәрін жойып жіберемін, немесе мен нің айтқаны болады деген көріністердің болашағы өте зор болатынын көрсетеді. Бірақ тек қана Алла жетелеп, ол Аллаға алып баратын өзіміздің ата баба әулие бабаларымыз екенін ұмытпағанымыз абзал. Ордаға Лұқбек ата келді, қалам мен ордан алаштады. Сахарада жатқан қазақ халқы табиғат пен шебер тілдесе білген. Далада мал баққан малшының өз тұжырымы болған. Ақсыз пұлсыз күннің қалай құбылуын, боран шашының бағыт бағдарын ақыл мен тәжірибеге сүйене отырып амал қылған. Мұндай жандар шығын шығармай ақ алдағы ауа райын болжап, соған байланысты өмір сүрген. Қазіргі қазақтар жаңа заман құрамыз деп сол барынан айрылып қалды. Ата баба қолдау болмаған соң әр түрлі қиыншылықтардан көз ашпай келе жатыр. Не он демес, не мұн демес, адасқан күй кешіп жатса да селт етер емес. Егер дәл осы үрдіспен жүре берер болса, қазақ халқы құрып кетуші еді. Аруақтардың бас көтеруімен сәл де болса бет бері қарады. Егер әркім өз әруағын түгендеп алса, өмір күрт өзгеріп, жақсылықтар белең алады. Еді. Білгеннің тілін алмай, өздеріне өздері қиянат жасауда, деп кетті Лұқбек ата. Altyazı M.K.